Облыстық тілдерді дамыту жөніндегі басқарманың ұйымдастыруымен латын әліпбиі және ономастика мәселелері талқыланды. Бүгінде ғалымдар әліпбидің 10 түрін ұсынып отыр. Енді солардың ішінде қазақ тілі мен оның дыбыстарына лайық деген әріптері таңдап алынбақ. Сондай-ақ Қарағандыда ономастика бойынша да өзекті мәселелер жетерлік. Тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай белгіленген елді мекен көше атауларын ауыстыру шаралары биыл да жалғасын табады. Қазіргі таңда латын әліпбиіне байланысты жұмыс тобы бекітіліп, онда тіл мамандары, әдебиетшілер, IT бағдарламашылар, ғалымдардың бас қосуымен латын әліпбиі құрастырылуда. Онда Ахмет Байтұрсыновтың төте жазуы және бұған дейін еліміздің қолданған латын әріптері мен өзге елдердің нұсқалары да ескерілмек. Әзірге латын әліпбиінің қазақ тіліне негізделген 10 нұсқасы бар. Енді ғалымдар күзге дейін сол 10 нұсқадан толымды бір нұсқасын жасау тиіс. Алдағы оқу жылына дейін оқулықтар дайындалып, латын әліпбиін үйретуге университеттер мен мектептерде арнайы курстар ашылмақ. Латын әліпбиіне көшудің бір жақсы бір тиімді әдістері бұрынғы біздің фонетика саласында болсын, морфология саласында болсын, бүкіл тіл саласындағы толып жатқан келеңсіз, керек емес емлелерден арыламыз. Екіншіден, қазір біздің алфавитіміз 42 таңбадан тұратын болса, ол таңбалардың да саны ықшамдалады, яғни емле жағынан болмаса таңба жағынан бізге өте тиімді болып, сосын түркі халықтарының ішінде бүкіл әлемдік аренада біз өзіміздің рухани құндылықтарымызды сатып қала аламыз. Сонымен қатар жиында қарастырылған екінші мәселе ономастика саласы. Ономастикалық атауларды ауыстыруға байланысты мораторий жарияланған. Дегенмен еліміздің тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай президент әкімдігі байырғы елді мекен атауларын қайтаруға және белгілі тұлғалардың есімдерін беруге шешім шыққан. Ономастика ережесі бойынша мағынасы аталған және кеңестік ұғымдарды беретін елді мекен, көше, жер суаттарын ауыстыруға болады. Алайда ол атаулар жергілікті халықтың келісімімен өзгеруі тиіс. Ал өткен жылы Әлихан Бөкейхановтың Октябрь ауданының атына береміз деген уәде әлі орындалмай келеді. Халықтың ішіндегі алып айтатын болсақ, анау сана сезім дейміз ғой, қоғамдық қозғалыс қажет, оған түсіністікпен қарау қажет. Мысалға әрбір атаудың өзінің тарихи атаулардың негізін соған түсіністікпен қарау қажет. Жиында сала мамандары баяндама жасап, өзара пікір алмасты. Ғалымдардың ұсыныстары елімізде құрылған жұмыс топтарының кеңестеріне жіберілмек. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.